Фасоль сорпасы үшін ең бірінші бізге қызыл фасоль, ет, картошка, сәбіз, пияз, сонымен қатар дүкеннен сатып алынған осындай мексикалық қоспа пайдаландым. Және де тұз, бұрыш керек болады. Көріп тұрғандарымыздай сұйық майды қазанға құйдық. Енді мен қызыл фасолімді салқын суға салып қоятын боламын. Яғни бізде қызыл фасоль өте қатты болғандықтан ол жұмсақ болып тұруы керек. Қажетті көкөністерді турап алатын боламыз. Енді біз туралған көкөністерімізді салып, жақсылап 4-5 минут бойы қуырып аламыз. Әбден қуырылғаннан кейін үстіне ыстық суды құямыз. Мінекей достар, фасолімізді енді осы сорпаға саламыз. Енді осы кезде біз тұз приправаларын салатын боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай, біздің суымыз тартылуы мүмкін, сондықтан да біз үстіне су құйып отырсақ болады. Және де айта кететін жайт, біз сорпамызды 1-1,5 сағат бойы орташа отта қайнатамыз. Яғни ішіндегі фасоль жұмсақ болғанша қарап отырамыз. Достар, мінекей мен өзімнің дүкеннен алынған қоспамды қостым. Өзіңізге қанша керек сонша қоссаңыз болады. Енді жарты сағаттай қайнатып алатын боламын. Орташа отта. Сорпамыз пісті. Мен осындай қою болып пісу керек. Мінекей мен фасоль сорпасын істеп біттім. Яғни біздің тамағымыз дайын. Пісті. Және осы тамақты сіз оқырмандардың көз алдында өзім дәмін татып, сіздермен бөліскім келеді. Мен бұл тамақты әр дайым, әр қашан жолдасыма жасап беремін. Үнемі мені мақтап, қолдап отырады. Және сіздерге де осы менің тамағымды ұсынғым келеді. Тамағымыз сондай қою.
өте пайдалы, өте сондай жақсы тамақ болды деуге болады. Сізде кешкі асқа, түскі асқа осындай қою өте тойымды сорпаны жасап берсеңіздер болады. Достар, өте керемет дәмі. Фасоль өте жұмсақ піскен және де ішіндегі көптеген дәнді дақылдардың андай немі дәмдері өте бір-бірімен үйлесіп, өте дәмі ерекше болып шыққан хош исті сорпа болған достар. Осы видеоны соңына дейін көрген болсаңыз, онда менің видеома лайк басып, коммент жазуды және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар дегім келеді.